Кешір қымбатты теледидар көрермендері, студияда Ақмарал Майгөзова, эфирде ашқан әңгіме бағдарламасы. Қарашаның 15-сінде ұлттық валютамыз теңге 23 жылдығын тойлайды. Осы уақыт аралығында оның дизайны әлем бойынша ең үздік аталған болатын. Теңгені тұрақтандыру мақсатында үкімет қандай саясат жүргізіп келеді? Осы және өзге де сұрақтарға студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасы Ұлттық банкі Ақтөбе облыстық филиалының директоры Перизат Шәкәрімқызы Әсімбетовадан күтетін боламыз. Қайырлы кеш. Студиямызға қош келдіңіз. Келе жатқан мерекелеріңіз құтты болсын. Перизат Шәкәрімқызы, сіз Ұлттық банк филиалының директоры қызметіне келгеніңізге 4 жылдан астам уақыт болған екен. Осы уақыт аралығында жұмыс бабында болып жатқан қандай тың өзгерістер бар? Сол туралы баяндап берсеңіз, жалпы әйел адамға осындай жауапты қызметті алып жүру қаншалықты қиын немесе оңай? Негізі уақыт шынымен де тез өтеді екен. Мен осы Ұлттық банк Ақтөбе филиалының директор болғаныма 4 жылдан асып кетіпті. Енді айта кететін болсақ, бәлендей өзгерістер болған жоқ. Өйткені Ұлттық банкінің өзінің алға қойған мақсаты, бір бағыты бар. Ол күрделі бір өзгерістерге жатпайды. Бірақ енді өмір болғаннан кейін, өмірдің ағысына, біздің экономикамыздың дамуына байланысты, әрине, халыққа жағдай жасау, я болмаса, біздің экономикамыздың көтерілуіне өз үлесін қосатын бір өзгерістер болады. Енді әйел затына келетін болсақ, әрине, әйел адам болғаннан кейін көңіл бөлініп тұрады, өз отбасың бар, жұмыс бар. Бірақ енді әйел адам болғаннан кейін не нәрсеге де тиянақты болуына және де ашық жарқын болуына мен өзімнің принципім сондай, ол қиын деп айтпаймын, терісінше бір жеңілдік беретін сияқты жұмыста. Ұлттық банктың осы Ақтөбе облыстық филиалында қызметкерлердің жиі ауысуы байқалмайды, бұл неге байланысты деп ойлайсыз? Жалпы жұмысқа орналасу немесе қабылдау тәртібі туралы да айтып берсеңіз. Айтыңыз дұрыс, негізі басқа мына коммерциялық банктерге қарағанда Ұлттық банкте қызметкерлердің ауысы жиі болмайды. Ол тұрақтылық деп бізде аталады. Өйткені Ұлттық банкке қызмет істеуге келген адамдар тек көбіне жеке өзінің жеке бастық бір мәселелермен жұмыстан кеткені болмаса, тек зейнеткерлікке ғана кетеді. Енді бізде сол зейнеткерлікке кеткен адамдардың орнына қабылдау өзіміздің ішкі ережеміз бар, сол бойынша қабылданады. Көбінесе Ұлттық банк сайтына жарнама беріледі. Талапқа сай. Сонымен қатар газеттерге біз өзіміз жариялаймыз. Бірақ сол ереже бойынша әр қызметке берілетін өзінің талаптары бар. Қызметкерлерді жұмысқа аларда әрине біз біліміне жоғары қараймыз. Егерде бір-екі білімі болса, магистратурасы болса, бітіргені, не болмаса, жаңағы тәжірибесі болса, содан кейін бүгінгі талап тағы шетел тілін білсе деген сондай біздің талаптарымыз бар. Құдайға шүкір, бүгінгі біздің енді коллективті алатын болсақ, өте білімі жоғары, жастар келіп жатыр, біздің талапымызға сай, алдыға қойған мақсатты орындап отыр. Сізді білікті басшы, ашық адам дейді, осыған қаншалықты келісесіз өзіңіз? Енді білікті басшы дегенге, негізі мен осы Ұлттық банк Ақтөбе филиалында жұмыс істегеніме 26 жыл болады. Осы 26 жылдың ішінде енді білікті деген сұраққа жауап бергім келеді. Осы жыл 26 жыл ішіндегі жинаған тәжірибе шығар. Кезінде жай кассир қызметінен бастап, бүгінгі күні енді директор болып отырмын. Ол біріншіден. Енді ашық деген ол сондай бір баға беріліп отыр екен. Негізі мен ойлаймын, әр басшылыққа ашықтық қажет. Егер де басшы ашық болмаса, өзінің қызметкерлері келіп оған мұңын айта алмаса, туындап жатқан проблеманы айта алмаса, ол үлкен бір тәуекелдікке әкеліп соқтырады. Прогресс болмайды. Иә. Сондықтан шығар, ашық деп айтып жатқаны. Жалпы менің өзімнің алға қойған мақсатым біздің қызметкерлерге бірінші жағдай жасау жұмыста. Сонан кейін біздің жаңа алдыға қойған мақсаттарымыз талаптарды орындау. Түсінікті. Перизат Шәкәрімқызы, сіздерді осы облыстағы қаржы ұйымдарын реттеуші және қадағалаушы орган ретінде білеміз. Ал қаржы ұйымдар және жергілікті атқарушы органдармен қарым қатынастарымыз қандай? Енді қаржы саласындағы органдармен жұмыс туралы айтатын болсақ, ол негізінен біздегі екінші деңгейдегі банктер, сақтандыру компаниялары, сосын енді жаңа айырбастау пункттері. Біз негізінде жұмысты олармен әрине заң талаптарына сай жүргіземіз. Бүгінгі күні біздің осы облыста 21 екінші деңгейдегі банк бар.
сонымен қатар Қазпочта және зейнетақы қоры. Солармен жұмыс істеп жатырмыз. Қарым-қатынасқа келетін болсақ, негізі біз жұмыстан тыс тағда осы арамыздың ашықтық жағдайын жасау мақсатында көптеген корпоративтік шаралар өткіземіз. Сонымен қатар осы біздің қарым-қатынасымызға көп үлесін қосып отырған біздің жергілікті әкімшілік. Естеріңізде болса, биыл жылы біздің ұлттық банкінің төрағасы Акш Мырза келіп кетті. Сол кісінің келуіне де көптен көп бір үлесі қосылған біздің облыс әкімі. Негізі сол біздің төрағамыз келгенде сұрақ туындап еді. Соңғы рет сіздерге ұлттық банкінің төрағасы осы Ақтөбе филиалына қашан келді деп. Ойлап қарасақ 2002 жылы келген екен. Содан кейінгі келіп тұрғаны, сол келіп осы әкімшілікпен бірге қосылып бірталай жұмыстар, шаралар өткіздік. Соның өзі біздің арамыздағы қарым-қатынасты нығайта түскен сияқты. Мен ойлаймын, осы біздің жергілікті әкімшілік жағынан ол да біз үшін үлкен қолдау. Сонымен қатар негізі әкімшілікте біздің әкім орынбасары бар. Осы біздің банктер жұмысының бағыттаушы деп айтсақ болады. Сол кісі арқылы біз 90 сайын, кейде ай сайын екінші деңгейдегі банктермен кездесіп, болып атқан проблемалар, шешілмей атқан сұрақтарды бірге талдап, шешіп, көптеген нәтижелері бүгінгі күні көрсетіліп отыр. Сөйтті. Ұлттық банктің негізгі мақсаты бағаны тұрақтандыру. Осы бағыт бойынша Ақтөбе облыстық филиалында қандай жұмыстар, шаралар атқарып жатыр? Негізі дұрыс айтасыз, Ұлттық банктің негізгі мақсаты ол бағаның тұрақтылығын қамтамасыз ету. Егер де осы енді инфляцияға біздің айтып отқанымыз, соны айта кететін болсақ, біздің статистика департаментінің негіздері бойынша осы қазан айында облыс бойынша инфляция 100.3% құраған екен, ал республика бойынша 100.6%. Осы республикалық көрсеткіштен төмен. Иә, сол айтайын деп отқаным, сол екі көрсеткішті салыстырғанда біздің облыстағы инфляция жағдайы 0.3% пунктке төмен екен. Жалпы бұл тек қана енді Ұлттық банктің ғана алдыға қойған мақсаты емес, жалпы бәрі мемлекеттік мекемелердің алдына қойған мақсаты. Сол жабылып жасалған жұмыстың нәтижесі шығар деп ойлаймын. Біздің негізгі осы көрсеткіш төмен болуы. Бұл көрсеткіш негізі ай сайын сондай төмен нәтижесін көрсетіп отырады. Ал енді біз Ұлттық банк бұл жағынан ай сайын тұтыну бағаларына мониторинг жүргіземіз. Сол мониторинг бойынша жергілікті деректермен салыстырып, талдау жүргізіп, қорытынды жасап, бүгін күн қандай болады, қандай нәтиже күту керек деген сондай бір талдау жасаймыз. Және осы біздің жүргізіп отқан жұмыстарымыздың нәтижесін есеп ретінде Ұлттық банкке беріп отырамыз. Есеп беріліп отырады. Қаржылық қызметті тұтынушылардың құқығын қорғау бойынша жұмыстарыңызда жаңа функция қосылған екен. Бұл қандай функция? Негізі 2013 жаңа айтып отырсыз ғой, сіздің осы директор болғаннан бері қаншама өзгерістер болды ма деп. Негізі сол өзгерістің бірі шығар. 2013 жылдың наурыз айынан бастап бізде осы Ақтөбе филиалында, тек қана Ақтөбе емес, жалпы бүкіл Қазақстан облыстарының филиалдарында осы қаржылық қызметті тұтынушылардың құқығын қорғау бөлімі ашылған. Сол бөліміне негізі көптеген бізге өтініштер келіп тұрады. Біріншіден, біздің осы бағыттағы жұмысымыз насихаттау ретінде халықтың жаңағы грамотность дейді ғой. Біліктілігін жетілдіру. Өйткені көбінен ол өтініштерді кейде қарасаң, негізі сол білмегендіктен барып, екінші деңгейдегі банктерге барып, солардың қызметін қолдану нәтижесінде ол неге алып келеді? Түсінбеушілікке алып келеді, түсінбегендіктеріне алып келеді, қателіктеріне алып келеді. Сондықтан осы жаңа айтып кеткен біздің бөлім арқылы біз сол халыққа сондай насихат жүргіземіз. Сонымен қатар бізге келіп түскен өтініштерді қараймыз. Көбіне өтініштер екінші деңгейдегі банктерден алған кредит несиелер бойынша, сонымен қатар сақтандыру компаниясына қатысты өтініштер келеді.
Енді бәріңізге белгілі, осы біздің үкіметімізбен ұлттық банк мен үкіметіміз ұлттық банкмен бірлесіп, осы 2004-2009 жылы несие алған, оның ішінде жаңа валюта доллар түрінде алған кредиттерге көмек көрсету мақсатында қайта қаржыландыру бағдарламасын қабылдады. Енді бүгінгі күні біздің көбінесе келетін өтінішіміз сол бағдарлама бойынша. Бірақ біз бүгінгі күні сол істеліп жатқан жұмыстардың нәтижесінде көп адамдардың шешілмей жатқан сұрақтарына шешім тауып, өзіміздің қолымыздан келгенше дұрыс бағыт беріп жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Енді өздеріңізге белгілі, сол бағдарлама бойынша жалпы Қазақстан бойынша 130 миллиард теңге берілген. Бүгінгі таңда біздің облыс бойынша 1477 өтініш түскен, сол қайта қаржыландыру бойынша. Соның ішінде 1057 өтініш қаралды, 968 өтінішке дұрыс жауап, яғни қайта қаржыландырды. Сол қайта қаржыландырған сумма 4,2 миллиард теңге. Мен ойлаймын, ол өте... Республика бойынша бұл алғашқы. Біздің облыста. Мен ойлаймын, ол өте дұрыс жақсы нәтиже. Бұл бағдарлама әлі тоқталған жоқ, әлі арғарата жұмыс жасаймыз деп. Бірақ өтінішке орай көптеген халық енді кім болса да жаны қиналғаннан кейін шығар, алған несиелерін қайтарғысы келмейді. Көбіне айтады, осы банкі бай ғой, біздің осы несиемізді көз жұмып бізге кешіре салса екен деген. Бірақ негізі біздің елбасшымыз да айтып кетті, біздің төрағамыз да айтып жатыр, алған қарыз әрине қайталу керек. Біздің жағымыздан істелетін жұмыс ол, жаңағы егер де бағдарламаға ілініп кетсе, әрине ол өте бір үлкен жеңілдік. А егер де ол бағдарламаға сай келмей жатса, әкімшілік жанынан құрылған комиссия бар, сол комиссияда қарап, сол әр банкінің өзінің ішкі саясаты бойынша сол адамдарға жеңілдік көрсету. Перизат Әсімбетқызы, еркін өзгермелі айырбастау режиміне өтуге байланысты халықтың салымына компенсация жасау бойынша қандай ақпарат бар? Енді бұл бойынша да бірталай әңгіме қозғалып келе жатыр бүгінгі күнге дейін. Естеріңізде болса, осы 2015 жылғы 18 тамыз күніне қарағандағы жеке жаңа депозит дейміз ғой, салым салушылардың шотында егер де 1 миллион теңгеден жоғары болса, жаңа айтылып кеткен өзгермелі айырбастау жаңа режиміне қатысты осындай салымшыларға компенсация беру. Көптеген жұмыстар жасалды. Ол әр адамның өзінің еркі болды. Егер де осы мен миллион теңгемнен көп жатыр, мен осыған компенсация аламын десе, өзінің бір процедурасы болды. Жаңағы шағым жазып банктерге 1 жыл сол шоттағы ақшасы қозғалмай жатуға тиіс болатын. Және де бүгінгі күні сол уақыт мерзімі өткеннен кейін 3 транш белгіленген, 3 транш бойынша сол компенсацияны төлеу. Бүгінгі күні уже 2-ші транш бойынша жұмыс жүргізілді, 3-ші транш алды. Ал депозиттер нарығына тоқталатын болсақ? Депозиттер нарығына тоқталатын болсақ, 2016 жылғы 1 қазанға қараған күнде негізі депозиттердің көлемі бізде 9,5%-ға өскен. Біз депозиттер салымы көбейсе халықтың жағдайы жақсарған деп түсінеміз. Бір жағынан тағы да бір айта кетеді. Бұл жақсы көрсеткіш па? Әрине. Ол әркімнің қалтасындағы күнделікті ұстаудан бөлек тыс бос ақшалар деп айтуға болады. Артық ақшасы. Қазақша айтқанда тықпасы. Тықпасы, иә. Енді айтатын болсақ, жалпы осы жаңа айтып кеттім ғой, депозиттер көлемі 9,5%-ға өскен деп. Соның ішіндегі қуантатыны ұлттық валютадағы депозиттер 47,4%-ға өскен. Сол ұлттық валютаның ішіндегі жеке тұлғалардың депозиттер көлемі 64,2%-ға өскен. Оның өсу себебі тағы да осындай бір саясат болды. Ол ұлттық валютадағы депозиттердің сыйақы мөлшерлемесін 14%-ға көбейту, ал шетел валютасындағы сыйақыны 2%-ға терісінше төмендету. Негізінде сол нәтижесі берді, және өте қуантарлық жағдай. Ал кредит нарығында қандай өзгерістер бар? Кредит нарығына келетін болсақ, жалпы тағы да осы 2016 жылғы 1 қазандағы жағдай бойынша негізі несиелік берешек дейміз, халықтың қолындағы ақша, банкке берешектері, я болмаса кредиттік портфель 289 миллиард теңгені құрап отыр.
Жалпы осы кредиттік портфельді алатын болсақ, республика бойынша төмендеуі байқалады. Бірақ біздің облыс 16 филиалдың 16 облыстың ішінде 16 біз енді 16 деп айтамыз, 14 облыс және Алматы мен Астана бар ғой. Соның ішінде 5-ші орында тұрмыз. Негізі жаңағы қайтадан енді бүгінгі біздің тақырыбымыз ұлттық валюта болғаннан кейін айта кететін жағдай, осы біздің кредиттік берілімдердің ішінде ұлттық валютадағы кредиттердің басымды екені көрінеді. Өйткені халық дегенмен де өзінің сенімін біздің ұлттық валютаға беріп отыр. Қуантарлық жағдай. Yeah. Ал валюта нарығы бойынша 9 айдың қорытындысы шығарылды ма? Валюта нарығының 9 айлық қорытындысы әрине бар. Мына осы жаңа басында айтып кеткен еркін өзгермелі айырбастау режиміне көшкен кезінде, есіңізде болсаңыз, бірталай әңгімелер, түсініспеушілік, халықтан көптеген сұрақтар пайда болды. Бірақ жалпы валюта нарығына келетін болсақ, біздің ақш доллары, не болмаса жаңа евро, ресей рублінде сатып алу, сату көлемінің төмендегені байқалады. Өйткені халықтың дегенмен де біздің ұлттық валютаға бет бұрғаны деп ойлаймын. Енді бір цифрларға келіп тоқталатын болсақ, осы ақш долларының сату көлемі 69% төмендеген. Сату көлемі 1.3% төмендеген. Евро валютасы сатып алу 27.1% төмендеген. Ал тұрғындардың сатуы 36% төмендеген. Тек ресей рублінен әрине кішкене басқаша көрсеткіштер, сұраныс бар, иә. 35% өскен сатып алу көлемі, сату 70% төмендеген. Сондай көрсеткіштер. Айырбастау бөлімшелеріне тоқталатын болсақ, оған да жыл басында нақты бір талаптар қойылған болатын. Айырбастау орындарына келетін болсақ, жалпы жаңа мен басында айтып кеттім ғой, біздің облыста 21 екінші деңгейлі банктер қызмет көрсетеді. Соның ішінде 19 банктің айырбастау органдары бар, сонымен қатар Қазпочта және жеке уәкілетті органдарымыз бар. Жалпы біздің облыс бойынша 135 айырбастау пункті жұмыс жасайды. Тағы да бір қуантарлық жағдай, осындай айырбастау пункттерін біздің банкілер аудан орталығында ашқан, 22 бізде аудан орталығында айырбастау пункттері бар. Енді айырбастау пункттеріне келетін болсақ, бәлінде бізде бүгінгі күні туындап тұрған мәселе жоқ. Әрқайсысы өздерінің қызметтерін сол талаптарға, заңдарға сай шеңберінде жұмыс жасап келеді. 15-ші қараша күні төл мерекелеріңізді тойлайсыздар. Қаржы саласының өкілдері келе жатқан мерекелеріңіз тағы да құтты болсын дейміз. Осы датаға орай қандай шаралар өткізу жоспарланып отыр? Негізі тек қана осы біздің төл теңгеміздің мерекесіне ғана емес, биылғы жыл жалпы Қазақстандар үшін бір өзінің тіпті атаулы белгілі жыл деп айтсақ болады, өйткені біздің Қазақстан Республикасының егемен алғанына 25 жыл болады. Біз негізі осы жылдың басын осы 25 жылдық мерекеге байланысты қылып бастадық. Негізі жаңа традиция дейді ғой, бір қалыптасқан соңғы үш жылда. Біз мына Батыс өңірінің ұлттық банк филиалдары қосылып спорттық шаралар өткіземіз. Осының алдында Атырауда өтті, содан кейін Ақтау, биыл біздің облыста өткіздік, 5 филиал келді. Ол Ақтау, Атырау, Орал, Қостанай, Қызылорда филиалдарынан және біздің осы 6 филиал болып футболдан және волейболдан жарыс өткіздік. Ол тек қана спортты өткізу емес, меніңше біздің осы филиалдардың арасында қызметкерлерінің танысуы, бірін-бірі білуі, корпоративтік тәжірибе алмасу өзінің нәтижесін көрсетіп жатыр. Енді бүгінгі біздің мейрамға келетін болсақ, біз осы сенбі күні ертең банктер арасында боулинг бойынша спорттық шара өткізгіміз келеді. Сонымен қатар жексенбі күні жаңағы мүгедек балаларға арнап қайырымдылық концерт бергіміз келіп отыр. Оған кім қатысады және құпия болмаса, дағдарыс деп жатырсыздар ғой, қаржылық дағдарыс, қаржыны қайдан аласыздар?
Бірінші кім қатысады дегенде, негізі біз облыс бойынша 170 баланы таптық, сондай мүгедек жандар, сонымен қатар жаңағы отбасылары нашар, не болмаса жетім балалар. Ертең амандық болса, жексенбі күні сол 170 баланы шақырып, әр балаға өзіміздің сыйлығымыз бар. Сонымен қатар әр банк, бізде соған қосылып отырмыз, өзінің ақшалай сертификаттарын береді. Негізі өзіміздің филиалда алатын болсақ, ұлттық банк бізге оған тікелей ақша бөлінбейді. Кезінде осындай бір акцияны өткізетін ойымыз қайдан туындады? Осыдан 2 жыл бұрын ана Шағала санатория бізге сондай өтінім білдірді. Бізде осындай балалар бар, әкешелер бас тартқан, жетім балалар бар, ауру балалар бар, соған қандай көмек көрсете аласыздар деп. Соны біздің ұжымдағы қызметкерлермен өсіп сол хатты оқығанда бәрі жоқ, давайте көмектесейік, өзіміздің қалтамыздан жинайық деп бір көмек көрсеткенбіз. Негізі қайырымдылық содан басталып еді. Енді осы былтырғы жылдан бастап әкімнің идеясы бойынша осы біздің мейрамда біз осындай қайырымдылық кешті өткізуді ұйғардық. Және екінші деңгейдегі банктер оны қолдады. Былтыр біз негізі мүгедек кәсіпкерлерге, жаңа қарттар үйіне, содан кейін зағиптар қоғамына, балалар үйіне сондай қайырымдылық көмек көрсеткенбіз. Ал енді биыл, енді мына біздің мерекеміз келе жатқаннан кейін осы банкілермен кездесіп, енді осы жұмыстарға да жалғастырайық, негізі өте дұрыс шаруа сияқты деп. Игі бастама. Содан кейін банкілердің өздерінің жаңа бізге берген ұсынысы, былтыр үлкендерге көрсеттік, биыл енді жас балаларды алсақ қайтеді деп. Содан биыл енді жаңа айтып кеткен жас балаларға, мүгедектерге сондай қайырымдылық кешін және концерттік бағдарламаны ұсынғымыз келіп отыр. Жалпы мен ойлаймын, ол өте дұрыс. Ол банк қызметкерлерінің тек қана жұмыс емес, тек қана өзінің үлесін экономиканың дамуына қоса отырып, осындай жағдай нашар, осындай біздің көңілімізді өзіне бұрғысы келген адамдарға да қажет екенімізді білдіру. Негізгі мақсат сол. Мына мерекеге қарсы қандай құттықтау сөз айтар едіңіз әріптестеріңізге? Негізі тек қана әріптестер емес, жаңа басында айтып кеттім, биылғы жыл біз үшін өте ерекше жыл. Ол тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы, сонымен қатарына біздің енді келе жатқан қаржы қызметкерлермен біздің ұлттық валюта теңгеміздің айналымға енген күні. Биыл міне 20 жыл болайын деп жатыр екен. Кейде бұл жалпы былай біздің теңгеміздің енгеніне 23 жыл деп айта салу өте оңай, бірақ оны енгізу, дайындау өте үлкен бір процестер болды. Ол біздің Қазақстан тарихының бір жаңа кезеңі болып есептелді. Бірталай қиындықтар бастан өтті. Енді күнде бізде бәрі бірдей, бәрі жақсы қалыпты деп айта алмайсың. Бірақ соның бәрін жеңу, бүгінгі күнге жетуіміз осы біздің банк қызметкерлерінің, қаржы қызметкерлерінің менімше білімділігі жоғары, ұстамдылығы, осы жұмысына деген көзқарастары деп ойлаймын. Сондықтан барша біздің қызметкерлерді, қаржы қызметкерлерін, банк қызметкерлерін осы алдағы келе жатқан мейрамымызбен шын жүректен құттықтаймын. Ең басты денсаулық, дендеріне саулық тілеймін, еңбектеріне жеміс тілеймін. Сонан кейін айтатын еліміз тыныш болсын. Түсінікті. Бүгінгі сұхбатыңызға алғыс айтамыз. Келе жатқан мерекемелеріміз баршамызға құтты болсын. Сіздермен бірге болған Ақмарал Майгөзова және Қазақстан Республикасы Ұлттық банкі Ақтөбе облыстық филиалының директоры Перизат Шәкәрімқызы Әсембетова. Назарларыңызға рахмет. Амандықта, саулықта жүздескенше.